Ақмола облысында Бурабай курортты аймағынан кейін туристер көп келетін жер Зеренді. Сондықтан оның әлеуетін артыру ерекше назарда. Зеренді ауданында барлық сала бойынша ілгерілеушілік бар. Аймақ басшылығы қолдауының арқасында құрылыс саласында нақты жұмыстар қолға алынып, бірқатар жоба жүзеге асырылды. Село Зеренді ведется работа по строительству. Зеренді ауылында 45 пәтерлі тұрғын үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Жоба бойынша құрылыс монтаждау құны 587 миллион теңге. Биыл соның 200 миллион теңгесі бөлінді. Жылумен жабдықтау нысандары мен инженерлік желілерін одан әрі жаңғырту шеңберінде биыл Зеренді ауылында қуаты сағатына 19,5 гигакалориялық қазандық орнатуға қатысты жұмыстар аяқталды. Бұл орталық қазандықтың қуатынан 3 есе артық. Биыл Қарлы көл, Игілік және Қазақстан ауылдарындағы су құбыры желілері жүкірделі жөндеу бойынша 3 жоба жүзеге асырылды. Облыстық және республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын жөндеуге 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Жобалық сметалық құжаттаманы дайындауға 1 жыл уақыт кетеді. Құжат дайын болған кезде жолды жөндеу жұмыстарын бастаймыз. Былтыр Ұялы ауылына апаратын жолға құм төселді. Оған 70 миллион теңге қаражат жұмсадық. Бірақ жүк таситын ауыр көліктердің көп жүруінен жол қайтадан бүлінді. Жолға орташа жөндеу жұмысын жүргіздік. Зеренді ауданында 2000-ден астам шағын және орта кәсіпкерлік нысаны бар. Онда 7000-ға тарта адам еңбек етеді. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру мақсатында Зеренді мен шағалалы елді мекендерінде арнайы дүкен ашылды. Аз қамтылған азаматтарға әлеуметтік көмек көрсетуге 64 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Жаңадан 1000-ға тарта жұмыс орны құрылды.